Аймағымызда IT бизнес атты жобалар жарысы болды. Алғаш рет ұйымдастырылған байқауға облысымыздан және еліміздің бірнеше өңірінен барлығы 30 жас қатысты. Ақпараттық технологияларды игеру кез келген саланың дамуына жол ашары сөзсіз. Осыған орай IT саласының үздіктері кәсіпкерлікті дамытуға арналған IT өнімдерінің байқауын өткізді. Жарыс үш түрлі бағытта қамтиды. Жарыс негізі үш секция бойынша болып жатыр. Ол бірінші бизнесмендерге арналған веб-сайттар жарысы. Екінші секция бойынша робототехника. Робототехникадан қазір жарыстар өте көп. Бізде Қызылордада болып жатыр. Бірақ алайда робототехника мен осы өнеркәсіп екеуі екі жаққа әрекет беріп жатыр. Енді біздің негізгі мақсатымыз Robo for Business деп аталады. Бұл секцияны роботтарды бизнеске арнап шығару. Үшінші 3D контент. Негізгі мақсатымыз Қызылорда облысына, осы сол жағалауына Қызылорда қаласында Қызылорда Инвест деген ғимарат тұрғызса деп ойлап отырмыз. Ғимараттың ішінде осы бір 2 сағаттың ішінде, яғни барлық Қызылорда облысында не бар, соның бәрін көріп шығу болады. Республиканың түкпір-түкпірлерінен осы байқауға қызығушылық танытып, қазір мына Skype бейне байланыс арқылы өздерінің жобаларын ұсынуда. Яғни біз осы жастардың арасындағы кәсіпкерліктің түрлі бағыттарын дамытуға байланысты осы қаланың білім ордаларымен өткен жылдан бері бірнеше шаралар өткізіп келеміз. Соның жалғасы ретінде мына бүгінгі осы IT бизнес саласындағы бизнестің түрлерін дамытуға байланысты осы шараны өткізіп отырмыз. Дәулет Шамшадинов робототехника пәнінің мұғалімі. Ол бұл жарыста веб-сайт жасау қабілетін сынап көрді. Қаламыздағы Торғай Петрол мекемесін мысалға алып, жеке сайтын жасап шыққан. Сайт жасауды енді ғана қолға алған жас маманның бұл екінші жұмысы. Халық егер Торғай Петролим компаниясында жұмыс іздейтін болса, мысалға айтып, жұмыс іздейтін болса, өз сайтқа кіріп, яғни бос орын сілтемесін басқан жағдайда, яғни бос орындар тізбегі болады. Торғай Петролим компаниясы мысалға директорын басқа танымауы мүмкін, яғни сайтқа кіру арқылы мысалға компания директорымен және орынбасарымен сондағы барлық персонал, яғни жұмыскерлермен танысуға болады. Сайыс қорытындысы бойынша жарыстың бірінші бағытында Айтжанов Қанаттың жұмысы үздік деп танылса, бизнеске арналған роботтар бағыты бойынша Тоқмарыс Азамат бас жүлдені еншіледі. Ал веб-сайт жасау бөлімінде Бегімбай Саматтың жобасы топ жарды. Жеңімпаздарға арнайы алғыс хат пен ақшалай сыйақы табыс етілді. Әділжан Бердібек, Бекболат Давыденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.